Тарих седасыны не заман, не месафе деніштірір. Девлет сарай комплексының ән мойым ерлері экранларыңызда жанлана. Мерабаны сайғылы серіджелеріміз. Невбеттеке яйынымыз іле текрар ұзырыңыздамыз. Қатырласаныз кечкен көрішуімізде біз тарихи Девлет сарай комплексы ақында мезуны башладық. Бүгін ісе девам өтеміз. Ве бүгінкі яйынымызда біз зынжырлы медресе, Хаджи Герай дүрбесі, Менли Герай джамисы, кечірілген қазынтылар ве шу қазынтылар нетичесінде тапылған қабірлер ве хаммам ақында тәфсилятлыже икая етерміз. Ілк Қырым ханларының дүрбесі. О 1466 сенесі вефат еткен Хаджи Герай ханның қабірі үстінде тікіленілген. Бұ ерде Хаджи Герай хан, оғлы Менли Герай, Сахип Герай, Ведегер, ханлар сүләлесіне айт олған еркек, қадын ве баллар яталар. Қапы үстіндеке языда 4 сатыр, дүрбені Менли Герай хан яптырғаны аққында ве оның ұнланлары қайдетілген. Диварлардаки өрнеклернін эпісі оригиналлардыр. 500 йылдан зияде вақыт кечсе біле, олар деңішмеді, бір ерлері қопмады. Иш джерияны пек ағыр олып кечті. Чүнкі абиде аварий бір алда бұлынған. 1927 сенесі зелзеле олған вақытта абиде бұйық зарар көрген ве екеге бөлінген еді. Төпесінден темелінің негізіне қадар. Бұ ажайып абиде 2006 сенесінден берлі Украина ве Түркия ресторичілері тарапындан диққат чекічі еді. Ве бұ бірқач ел девам еткен ресторий ішлері бойынша лейха муафақиет еле екінленді. Ве бұ әйі нетіджедір. Түркиелі ұзманларының қожаман ғайреті ве ішлерінің мақсулыдыр. Фұрсаттан файдаланып, оларға міннедарлығымны білдірмек істейім. 4 ел әвел дүрбе астында 18 нааш тапылды. Бұ қабірлерінің ачылмасы бүтін Түркі дүния үчін сенсацион қабірге чевірілді. 1551 сенесінден берлі олар іч тиілмеген. Наашлар бұйық мұқайтлық іле тетқиқ етілді. Тарихчыларын айтқанларына көре, орта асырларда дүрбе ве қабірлеріні сақлав ішіне бұйық диққатнен янашқанлар, яғни бұның үчін кереклі білгі ве қанунларына толысынен риайет еткенлер. 2003 сенесі мен қазма ішлеріні шарқ қысымындан башлаған сон, Хаджи Герай дүрбесінің қабір кірішіні тапқан вақытта біз оны ачмадық. 2007 сенесі ісі ачтық, ве о ерде 18 хан наашы олғаныны көрдік. Әлбетте, бұндан соңыра бұ абидеге диққат да чоқча айрылды. Үстіндегі құмачылар 15-16 100 йылыққа айыт олып, пек дегерлі сайылған. Дегер тамир ве ресторе ішлері девамында бұ басмаларының кейфиеті ве теркіп хосусиетлері араштырылды. Бұңа көре олар да рестореден кечкенлер. Ве бірқач асыр кечсе біле түс ренклері, өрнеклері ве үстіндегі ресімлері ғайып олмады. Бұ басмадан қалма парчаларыны ал-азырда зынжырлы медресенің серги салонларында көрмек мүмкін. Қабірге олған кіріш қапатылды. Ләкін дүрбенің ічі ачық, ве бұ ерде тек Хаджи Герай ве Менли Герайның қабірлері тұрғанына көреміз. Ичі бембияс, салқын, акседа ешітілі, ратлық ве сүкінет мұйты. Девлет сарай комплексы ічерсінде бізге Менли Герай адынен белі олған жәме ер алмақта. Ләкін тарихи мен баларда о да әвел, яғни 13-ші асырның соңында құрылғаны қайдетілі. Это, собственно, комплекс, сакральный комплекс.
Бу комплекс сакраль бір комплекстер. Джами ве оның янында 13-14, 15-ші асырларда шекелленген татар қабристаныдыр. Менім арқамда уникаль, тарихы чоқ кедерлі олған абиде бұлына. Біз оны да яқында бірқач ел евел Хаджи Герай дүрбесінің қазма ішлері девамында таптық. Бияс ташлар бірқач асырдаки сырны сақылай. Бубина неже-неже денишмелерні көргендір. Джами совет заманларында ашхане савуд ювулған ода сфатында қолланылған. Мы находимся сейчас внутри мечети и сейчас... Біз шынды сізлерден бірлікте джамінің ічінде бұлынамыз. Көзіңіз огінде 3 ел әвел башланған қазынтылар. Біз бұ екі диварны бірлештірдік, чүнкі оларны бақлаған темел бар яда йоқ олғанын білмек істедік. Менің фікірімче, бұ дженюби дивардыр, ве бұ ерде михраб олмақ керек. Михраб диварның меркезі қысымында болынған. Екі тарафтан ісе екі пенджере мевжуд олған. Мына пенджереден оймалы ер қалды. Бұндан ғайры бұ ерде біз қадими дженюби шарқы қатны тетқық еттік. Илк құрылыв деверіні мен 13-ші асырда Қырымның менімсенгені іле бағлайым. Ве илк мен балар да бізге 1268 сенесіне ишарет етелер. Михраб, ибадет ері, атта қадын ве еркек үчін айрылған ерлер қайсы тарафта олғаны яваш-яваш белгілене. Джами 1920 сенесіне қадар чалышқаны беллідір. Девлет сарай комплексының мұйым объектлерінден бірі бүтін Түркі дүнияға белі олған зынжырлы медреседір. Бұ білгі оджағы темелінің ілк ташыны бірінде Меңлі Герай хан қойды. İslam dünyasında zincirli medrese olarak anılgan epeyce medreseler vardı. Şu cümleden Anadolu'da medresemizin resmi adı ise Mengli Giray Han medresesidir. 17. yüzyılın ortalarında Kırım'da bulunan Evliya Çelebi aynı böyle isimle onu kaydetti. Kırım rivayetlerine göre Kırım Hanı Mengli Giray Han kendisi de onun kuruculuğunda iştirak etken ve ileride meşhur olacağı bu zincirini astırgan. Bazı bilgilerge göre onun açılışında hatta bir söz de aytkan, bir nutuh söylegendir. Ve bu nutuh kunumuzga yetken. Tanrımdan menim mağfiretime yararlı olur düşüncesi ile bu medresini kurmağa başladım. Fakirlerinin en fakiri olganlarının bile tahsil körmelerini düşünüp вақф еттім. Медресімде ахирет ве дүния ілмілеріні тасил етежек олған талибенім, кече күндіз менім аси рухым үчін дуа етежеклеріні түшініп, куанчым артмақтадыр. Медресім әр нехадар діни, тасуфи ве ухриви ілмілерге тахсис етілген олса да, мубарек мемлекетіміздің бүтін ішлерінің хаққыйлі көре білмесі үчін, бұ ерде дүнияви ілмілерінің де тәсіл әтілмесіні істедім. Зинжірлі мәдірсі Қырым ханлығы дәуірінде Қырымның әң мұйым, әң беллі ілмей-діни ожақларымдан бірі олған еді. Қырым ханлығы еқылғанынен оның әметі біраз әкселді, ама 19-ші үзілінің соңларында о кенеде тарих сахнесіне шыққан олды.
19-й yüzyılın sonlarında İslam dünyasında ve hususan Rusya Müslümanları arasında pek ciddi yenileşme, islahat hareketleri yüz bergen idi. Onların başında büyük ölçüde meşhur Kırım Tatar marifçisi İsmail Gaspralı bulunur idi. İşte onun zamanında 1889 senesi Zincirli Medrese'nin müderrisliğine o zamanın Kırım'ın en ileri görüşlü müderrislerinden Hacı Habibullah Efendi saylanğan idi. Ve bunun müderrisliği zamanında büyük ölçüde İsmail Gaspralı'nın ve onun tercümanının desteği ile işte Kırım'da islahat o hareketleri başlatılgan idi. Tercümanda İsmail Gaspralı'nın kendisinde yazganı gibi İslam dünyasında bu islah hareketlerinin şerefi ne Bağdat, ne Tegeran, ne İstanbul'a kısmet oldu. Bu şeref Bahçısaray'a ve Zincirli Medrese'ye nasip oldu. Medrese'nin kırış kapısı üzerine ise bu medrese binası ihsanı bol olgan Allah'ın yardımı ile 906 senesinde miladi 1500 senesi Hacı Girayhan oğlu Mengli Girayhan tarafından yaptırılgan. Allah onun mülkünü dünyanın sonuna kadar devam ettirsin degen yazılar yerleştirildi. Zincirli medrese, Şarkı Avropada en eski ve en belli olgan Ali okuf yurtlarından biridir. Kuruluf tarihi 1500-1501 senesi. Bu asılgan zincir ilimge ve bilgige nizbeten olgan urmetnin timsalidir. Çünkü her bir insan bu yerge kirmezden evvel başını egmeli. Zincir bu yalınız bir timsal degil. Bu uç kuçının, ruhnın, akılının ve kuç kuvvetinin bir demligidir. Medresede katiyen uç kanunga riayet etkenler. İman akıllılarga yardım ete, tek bilgisi olgan urmetke layık ve bilmeden, iman etmeden idare etmeknin emiyeti yok. Bu ilimni, tarixni, tillerni o'rganmaga istaganlar uchun Ali o'quv yurti olgan. Munda o'rta ta'silni ko'rgan talabalar o'quvlarini davom etganlar. Ders bermak uchun esa islom dunyosining er qo'shasidan o'jalar kelganlar. Şimdi biz hakikatinde unikal bir yerde bulunamız. Bu yerge kirerekenimiz 17. 18. 19. asırın muhitini dalmak mümkün. Çünkü bu oda Zincirli Medrese'de ders bergen ocaların birisinin odasıdır. Misal olarak mına bu setni koremiz ve tahmin etmek mümkün ki bu ocanın yatağı olgan. İş masası ve üstündeki okuv derslikleri. Meskür abide 14 ders odası olgan kapalı kompleksini teşkil etti. Kırım Hanlığı devrinde, yani 16. 17. 18. asırlarda bina yalınız okuf yurtu olarak hizmet etken. Kırım'nın anneksiyası zamanından itibaren iktisadi vaziyet denişti ve medrese soktalarının yatıp turgan yeri olarak da kullanılgan.
Эвел эродада айры қыздыру системасы мевджуд олған. Сохталар сычақта раат-раат дерс кечкенлер. Во-первых, уникально, что вообще здание сохранилось. Бірінчіден, бұ бинаның сақланып қалғаны уникаль бір шейдір. Мында 10 құббе мевджуд. Біз қазаға қаршы ішлеріні башламаздан әвел, бұ ерге керерек шу құббелеріні бұйық директлер таянып тұтқанларыны көрдік. Абиденің алы мұшкүл еді. Оны су басып тұрған. Канализация системасы қапалы олып, су да бинаның темеліні зайфлатқан. Илк әвелі баш бинаның қавилештірілмесі үчін ішлер алып барылды. Бина етрафындаки қатлар темізленді. Ләкін ән бұйық ресторе ішлері 2006 сенесі башланды. 2007 сенесі олар девам еттірілді. Ән сон кенебетте құршын төпесі яптырылды. Бұндан ғайры мұна бұ колонналар негізінің қавилешмесі да япылды. Бұндан сон одаларының ве біз бұлынған азбарының ер асты қыздыруф системасы кечірілді. Біз шынды үстінде тұрған бұ плиталар ғайрыдан төшелді, яғни бина ал азырда қыздырыла. Бұны теменлеген зынжырлы медресенің янында бұйық қыздыруф ағы бар. Ве ТИКа-ның маалеви дестеги іле мәскүр комплексының электроэнергиясыны кечірмек мақсадынен кичик электрик станция тікленілді. Эски қапылар, пенджередеки қафеслер, о дәвірдеки манзараны жанландыра. Бу ода бізге зынжырлы медреседеки китап ве дерсеклер ақында кенеш малымат бере біле. Чүнке мұна бұ серги рафларында медреседінің китапханесінде бұлынған китапларыны көре білеміз. Ве бұның избаты да сайфелердеки медреседінің мұғыры ола біле. Демек, илахиет іле бірлікте соқталар бұ ерде. Тіл ве әдебиат тарихы, ислам дінінің назариесі ве ислам дінінің тарихы ве да чоқтан чоқ дүньяви фенлеріні огренгенлер. Зынжырлы медресенің күтіпханесіндегі китапларының айры бір каталог шекілінде дерчетілмесі көзде тұтула. Араб, фарс ве қырым татар тіліндегі чеші дәвірлерге айыт 50-ден зияде әл язмалар керсетілежек. Китап ве әл язмаларыны әсасен 20-ші асырының башларында қырым татар мәдениетінің көрімлі әрбабы Усейн Баданинский сақлап қалды. Бұ сарарған ве ипранған сайфелер, медреседе дерс ве мирақ дайресі не қадар кеніш олғаны аққында малымат бере біле. Бұ сергіде қырым татар тарихында ве әдебиятында салмақлы ер алған көрімлі әрбаплар Номан Чилеби Джихан, Джемил Керменчикли, Осман Ақчоқрақлы, Мемет Музек ве дегер инсанларының фото ресімлері тағдым етілмекте. Оларының базылары өз вақтында зынжырлы медреседе тәсіл алғанлар, базылары ісе бұ ерге қайтып дерс бергенлер. Зынжырлы медресе та 1923 сенесіне қадар фаалиет көстерді. Зынжырлы медресе бинасының ішінде вақыт-вақыт чешіт сергілер тағдым етілмекте. Мисал оларақ, ал-азырда бұ ерде ескі почта картларында Бақчысарай шері адлы сергі чалышмақта. Сақланған 19-ші асырының сонына ве 20-ші асырының башларына айыт олған фото ве ресімлерде әде инсанларының бет сымаларына, ұрбаларына ве яшайшыларында манзараларына көре білеміз. Серги Бақчасарай тарихи медени қорығы ве Москва шеріндеки Марджани адына фондының қол тұтығы іле тешкіл етілді. Коллекция Москвада яшаған Низами Ибрагимовға айыттыр. Айрыжа қайд етмелі ке, картларының эпісінде ескі қырын татар манзаралары Бақчасарайының рухы акс етілі.
Бундан ғайры біркач одада Дженюби ғайрби Қырымның емек савутлары адлы Сергиді чалыша. Ескиден қалма ве чешіт йыллардаки қазма ішлері девамында тапылған савут саба ве чешіт ешялар нумайш етілі. Көргеніміз кебе оның төбесі шынды қапалған, ләкін әвел заманларда о ачық кечек аспар олған. Соқталар тенефіслері девамында бұй әрге келіп кезінгенлер, ұратылғанлар бе бірі-бірі іле субетлешкенлер. Ве весіқаларда қайды тілгені кебе бұй іч аспарда чешіт тереклер, чечеклер бе атта чешмеді болған. Тарихи парадокс. Советлер заманында медресе кебе ақыл идрақ ве илім меркезінде ақылдан заиф хасталарны тедавилегенлер. Зынжырлы медресе бинасы Қырым татар қалқына 1990 сенелерінің башларында қайтарылды. Алы пек мушкул ве ажынықлы еді. Риза Сейтвелиев о дәвірде қайтару пешінден юрген тешебісчілерден бірі олған. Зынжырлы медресе бияқы біздің қолымызға кешместен әвел чок вахат, чок вахат, мектуп, турлы мектуплер, девлет мемориатларына, девлет мемориат, işte ишханелерине мектуплер язылды. Бізге қайтарылсын зынжырлы медресе ве оны этрафында олған топрақлар. Чөнки анда тек зынжырлы медресе дегел, да, бізім мезарлық бар, дүрбелер бар, башқа бір абиделер дағын бар. О заман зынжырлы медресені алып пек мүшкіл еді. Құббелері төпеден ярсы ешілген, топырақ толған үстінде, түбінде, чүріклер бүтін дуарларында олған бұ дуарларын несі епсі қиышып ешіліп кеткен еді. Зынжырлы медресе ве Хаджи Герайхан дүрбесі милетке қайтарылған сон Түркия Джумхуриеті ЦИКА башқанлығы тарафындан ресторе етілді. Была сделана огромная крыша над зданием. 12 анкер үстіндегі маденден төпе яптырылды. Әвел біз қазма ішлеріні башладық. Сонғыра есе зынжырлы медресенің темеллеріні, диварларыны, құббелеріні қавилештірдік. Бұ темеллерінің гидроизоляциясы кечірілді. Одалар үстіндегі чатылар да тұттырылды. Зынжырлы медресе бинасының артында о дәуірге айт қойу да сақланып қалған. Шымды о құп құру, ләкін медресе чалышқан заманда соқталар ве ожалар бұ ерден су алғанлар. Зияретіміз девамында тез адуфен мерақлы бір тетбірге раст келдік. Зынжырлы медресенің өгінде Қырымдаки университетлерден бірісінің Қырым татар тілі ве әдебияты ожалары талебелерінен тетбір кечірелер. Яқынжа барып дилледік. Бұ бөлікте бойлы мерасимлер әр ел өткереле, ве бұндан сон оқымаға кергенлер ақықи талебе сайла екен.
Медресе янында бізні да мерақлы объект беклей. Қырым татар хамамларының айдын нүмінесідір. Бірқач ил эвел хамам бұлынған ер топрақнен өртілі олған, ве бұ ерде хастаханеге айт бина тұрған. Соңра япылған ішлер нетичесінде бина яқтырылды, ве кечірілген қазма ішлері девамында орта асыр хамамының темеллері бұлынды. Шымды біз хамамдан қалған бір тек қалымтыларыны ве темеліні көреміз. Археологлар ве тарихчылар іш бұ хаммамның насыл чалышқанына, бина иншаатында насыл мальземелерінің қолланылғанына дайыр сырны огренгенлер. Ве әлбетте, одаларының ерлешмесі, ічіндекі тертіп низам, әршей, ислам дініне ұйғын шекілде япылған. Это большой комплекс. Бұ өлчісі 20-ге 25 метро олған бұйығы бір комплекс. О екі қысымға, яғни еркеклер ве қадынлар қысымларына бөлінген еді. Суының келмесі дағдан теменленген еді. Суыны мақсус су ағлары еткізіп тұрған. Бұ тарафтан хаммамның еркеклер қысымына кереш олған. О медресеге еңілткен. О бір тарафтан ісі қадынлар бөлуге олған. Қайд етмелі ке, хаммамдаки су ақуы ве қыздыруф системасы бек ейі түшініліп яптырылған. Қазма ішлері девамында еркек ве қадын бөліклерінден ғайры күлханенің де қайда олғаны белі олды. Бұ аяттан ратлық одасына кереш олған. Ортада шадырван керлештірілген еді. Ве екі абдестхане мевчуд олған. Ве да башқа бір ода. Қыздыруф системасы ісе пек мераклы. Су қыздырылып, ағлар бастасынен абдестханелерге барып еткен еді. Бұ хамамдан ғайры, ер асты қыздыруф системасыны қаплап алған бір қат да бар еді. Яғни сыжақ ава собадан ашағы кетіп, хамам комплексінің еріні қыздырған. Альберт Бурханов, Қазан федераль университетінің профессоры. Қырымда әвелді олса біле, Девлет сарай комплексіні ілк сефер зиярет етті. Те раскопки, которые, это героический труд, я считаю. Қазынтылар қарамани бір іштір. Әвел бұ ерде о қадар чөплүклер, кірлі ерлер бар еді. Шынды ісе ілмі тетіққатлар алып барыла. Жемаатчылық та бұны аңлап, әлімлерге дестек көстермелі. Чүнкі ілмі араштырылмалар кечірілмесе, бұ объектлердің келечегі йоқ. Тетқықатлар, ресторе ішлері ве әлбетте музейлештіруф ве туристик бір ноқта оларақ құланыф ләзім. Айны заманда профессор Девлет сарай комплексі кебе Қырымда бұлынған дегер түрк-мусульман абиделеріні сақлап қалмақ үчін өз тәвсиелеріні білдірді. То, что сегодня вот я здесь вижу, это новые... Мені бүгін бұй ерде көргенлерім, мемарчылық объектлерінің сақланып қалмасында, ресторияде ве илериде музей сұфатында ве туризм саасында ішлетілмесінде мұқтачылық дұйыла. Бұ бірінде. Екінші денісе, чөлмекчілік мальземелерінің тетқық етілмесі ләзім. Балчықтан япылған ішиялар, нумизматика өрнеклері, оларының әпісі чоқ шей белі әтер. Бұндан ғайры силахлар да. Менің фікірімде шымды ән кереклі шей, милли қадырларының азырлануы бірінші небеттедір. Олар тарих, мәдениет, туризм іле оғрашыр әділер. Бұ да мойын бір шей. Ве бойлы тарихи мәдени комплекслерінің шекілленмесінде үксек басамаққа көтерілмек, яғни ЮНЕСКО тарафындан қорынған бүтін дүния мирас жедвеліне кірсетмек ләзімдір. Яйынымыз екінленді, ве біз бүгін пек мирақлы ве тарих бақымындан әмейетлі еріні зиярет еттік. Яланыз Қырым татарларын дегіл, ұмумен түркей халқыларының мәдениеті ве рухи зенгінлігі айны бойлы ерлерде сақланып қала. Мирасымызны ұнытмайық, салық сәлеметлік іле көрішмек үзіре.